Қай салада да қызметкердің құқығын қорғау, оның денсаулығын қадағалау маңызды. Қазіргі таңда облыста 1000-нан аса мекемеде кәсіподақ ұйымы тіркелген. Осы ретте Жалағаш және Сырдария аудандарында еңбек қатынастарын реттеу жөніндегі үшжақты меморандумға қол қойылды. Комиссия отырысында аудандағы шаруашылық құрылымдарында ұжымдық шарт жасаудың маңыз жөнінде айтылды. Жалағаш аудандық ауруханасында 870-тен аса қызметкер жұмыс істесе, соның барлығы бастауыш кәсіподақ ұйымының мүшесі. Кәсіподақ оларды жыл сайын шипажайға жіберіп, мәдени іс-шараларды өткізіп келеді. Бұдан бөлек бастауыш ұйым қызметкерлердің құқығын қорғауға атсалысуда. Дәрігерлер мен орта буын қызметкерлерінің басқа мамандардың жалақылары жоғарыламай тұр қазіргі таңда. Бірақ бұл жағында біз жоғарғы жаққа да хат жаздық, облыстық салалық кәсіподақ комитетіне де бірлесіп, бірге жұмыс жасалып жатыр. Болашақта шешіледі деген ойдамыз. Бүгінде жұмыс беруші мен қызметкерлер арасында жалақы төлемеу, жұмысшы құқығын шектеу секілді мәселелер кездесетіні рас. Бұл ретте ұжымдық шарт жасасудың маңызы зор. Сала мамандары ұжымдық шарт еңбек адамының құқығын қорғауға арналған ең негізгі құжат дейді. Кәсіподақтардың қазіргі таңда енді мемлекет басшысы да Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев соңғы осы 42 айында жолдауында айтқан болатын, көп жаңа кәсіподақтардың осы еңбек қатынастарында жалпы қоғамның тұрмыс жағдайын жақсартуға үлкен рөлі, маңыздылығы бар екенін атап өтті, және де оған үлкен сенім артқандығын білдірді. Артынша кәсіподақтар федерациясының съезі өтті 2 қыркүйекте. Әділдік пен дамуға бірлікте деген тақырыпты, тақырыптың өзі айтқандай, барлық 2 миллионға жуық Қазақстан Республикасында кәсіподақ мүшелері болатын болса, сол бірігіп отырып, жалпы еңбек адамының мәртебесін көтеру жағында жұмыстар қаратындығымызды айтып жатырмыз. Жалағаш ауданы әкімдігі және облыстық кәсіподақтар орталығы мен шаруашылық құрылымдары еңбек құқықтары мен кепілдіктерін сақтау және өндірістің қалыпты жұмыс істеуін қамтамасыз ету жөніндегі меморандумға қол қойды. Ал Сырдария ауданында соңғы 3 айда себепсіз жұмыстан босату немесе қызмет барысында жазатайым оқиғаға тап болу жағдайлары тіркелмеген. Ал еңбек шарттары есебінің бірыңғай жүйесі автоматтандырылған ақпараттық жүйесіне аудан бойынша 89 кәсіпорын 1639 еңбек шартын енгізген. Аудан бойынша әрекет етіп отырған серіктестіктер мен шаруа қожалықтар, шеке кәсіпкерлер мен меншік нысанына қарамастан ұйымдарда қызметкерлер негізсіз қысқартулар мен жалақы қарыздарын болдырмау мақсатында ағымдағы жылдың 1 сәуірдегі жағдайы бойынша мониторинг жүргізіп, нәтижесінде жоғарыда көрсетілген ұйымдарда негізсіз қысқартулар мен жұмысшы қызметкерлерге жалақы қарыздары қалыптаспаған. Айта кетейік, облыстық кәсіподақтар орталығы алдағы уақытта оңтүстік аудандарда 3 комиссия отырысын өткізеді. Қозыкөрпе Шасыраулы, Бекболат Әбденов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш және Сырдария аудандарынан.